Алматыда медициналық стартаптар мен инновациялық жобалар көрмесі өтті. Денсаулық сақтау саласындағы жас кәсіпкерлерді қолдауға бағытталған әлеуметтік жобаға 24 жұмыс ұсынылған. Жоба авторлары бүгін өз идеяларын кәсіпкерлердің, инвесторлардың және ірі фармацевтикалық компаниялардың өкілдері алдында таныстырды. Үздік деп танылған 6 жобаны қаржыландыруға жалпы сомасы 2 миллион теңге жүлде табысталды. Әлеуметтік іс-шараны инновацияларды дамыту жөніндегі ұлттық агенттік ұйымдастырған. Биыл цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі бизнес-инкубаторларды қолдау бағдарламасын жүзеге асыруды жоспарлады. Міне бүгінгі іс-шара медицина саласындағы стартаптарға бағыт-бағдар көрсетуге арналған. Студенттер мен кәсібін енді бастағандарға қолдау көрсеткіміз келеді. Алғаш рет ұйымдастырылып отырған іс-шараға мыңнан астам өтініш беріліп, ақтық сынға үздіктері таңдалды. Олардың бағыты мен мақсат міндеті әртүрлі. Зейнеткерлер үшін, қарттар үшін қандай IT-технологиялар, қандай инновациялық шешімдер бар, жастар онда қандай инновациялық шешімдерді ұсынады, олардың бәрі әрине ол үйде жасалу керек. Оның бәрі геронтологиялық реабилитация деп аталады. Соның бірі жаңағы ол орталық геронтологиялық реабилитация жасайтын және мына үйге мамандар келіп, жаңағы белсенділігі төмен қарттарымызға реабилитация шараларын жасаса деген ұсыныстарымыз бар. Бүгінгі стартап питчингта ұсынатын идеям бұл дайындалмет, дәрігер болуға дайындал деген лозунгымен. Біздің ең басты идеямыз ол 2-4 курс студенттеріне анатомия пәнін жақсылап меңгеру үшін арналған жоба. Және де бұның барлығы 3D модель қолдануымен сабақ оқу барысына енгізілетін ойда. Және де қазір біз инвесторларды іздейін деп отырмыз осы жобаға.